Армысыздар, қадірлі көрермендер, сіздер мені Хит ТВ теле арнасы отбасы құпиясы бағдарламасының бүгінгі санында мәдениеттің шырқау шегі және бастауы қайдан туындайды деген жақсы бір тақырыпты өте бір жақсы салиқалы қонақтарымызбен бастағалы отырмыз. Сонау Түркістан облысы, бұрынғы оңтүстік Қазақстан облысы Жетісай ауданынан, Жетісай ауданының құрметті азаматы, қолына қалам ұстаған жазушы, журналист, ақын, керемет, ұзақ жылдар мемлекеттік маңызы бар қызметте қызмет атқарған азамат ағамыз Нұрымбет Тастанбек ұлы. Аға, рахмет, сонау жерден 700 шақырымнан біздің шақырымызды қабыл алып келгеніңіз үшін. Сізбен әлбетте біз салихалы, сырлы сұхбатты тарқататын боламыз. Және сіздің бүгінгі деңгейлес сұхбаттасатын сұлу қарындасыңыз Ағнұр Тойбазар қызы деген керемет біздің замандасымыз, парапсихолог, медиум және сабырлап қана айтып қояйын халық емшісі. Әлеуметтік желіні ашып қалсаңыз Ағнұр Тойбазар қызы деген миллиондаған қыз келіншектердің аузынан қайтып, танауын таң қайтып кеңестерін айтып отырады. Сонымен әңгімемізді ағатайым сізден бастасақ, ұзақ жылдары мемлекеттік маңызы бар қызметтерді жасадыңыз ғой. Енді сізді сол өңірдің адамдары осындай маңызы бар қызмет жасаған елдің ағасы болған деп таниды. Ал енді біз шығармашылық адамдары сіздің өте танымалы журналист қызыңыз Махаббат Нұрымбет қызы арқылы танып жатырмыз. Әрине, еңбексіздікі абыройды алып беру ол сіздің балаңыздікі. Соған кішкене таңырқап отырғаным, балаларыңыздың осы творчество әлеміне келуіне өзіңіздің ішкі жан дүниеңізде жатқан осы шығармашылық табиғатыңыз болды-ау деп ойлаймын. Иә, болса да әсер етеді ғой. Әсер етеді. А негізінде бұрын қызметте жүрген кезде сіз шығармашылықпен айналысқан жоқсыз ғой, уақытыңыз болған жоқ қой. Жоқ, мен қызметте жүргенде айналысқам. Қызметте жүріп, осы мынау ақындық қасиетім болғаннан кейін өлеңдер жазып, сол өлеңдерім топтастырып, кітап қып шығарып, сөйтіп сол өзім мемлекеттік қызметте істеп жүргенде осы немен өнермен айналысып жүрдім. Оған менің мемлекеттік қызметте істегенім мынау өнеріме ешқандай кедергі жасаған жоқ. Қайта әсер тиген жоқ. Жақсы әсер болды. Қызметте жүріп ақ сол кезде зейнеткерлікке шыққанымша мен 4 кітабым шығып қойған. Тамаша. Авторлық кітаптарым. Тамаша. Сол енді бүкіл бәрі білмесе де былай көпшілік ақынды аудан облыстан еді ғой. Иә, сондай болған. Кейін зейнеткерлікке шығып кеткенде әлі жалғастырып жатырмыз ғой. Құда қаласа, былтыр бір кітабын шығардық, тағы да бір жаңа кітап. Енді әлі де тағы шығарамыз ба деген ойымыз бар. Сіздің айналысатын жанрыңыз негізі түбегейлі проза ма, жоқ әлде поэзия ма? Поэзия. Поэзия. Түбегейлі. Бірақ арасында енді прозаны да қосып қоямын. Қосып қоясыз. Сосын мынау жаңылдегі нақыл сөздер деген сияқты сондай ойға жақсы бір әдемі сөздер келеді, сөздер келетін болса, онда қосып жинақтап кітаптың ішіне кіргізіп отырамын. Кіргізіп отырасыз. Тамаша. Ал негізі бойыңыздағы, табиғатыңыздағы осы шығармашылыққа деген қасиет, қабілет аталарыңыздан, бабаларыңыздан келген бе? Осы сұрақты маған көп қояды. Иә. Мынау жұртшылықты. Иә. Өзіңіздің мамандығыңыз басқа, экономист. Иә. Қызметіңіз басқа. А мына ақындық саласында қайдан жүрсіз деп сұрақ қояды көбісі. Енді бұл ата-бабалардан келе жатқан қасиет. Келе жатқан. 91% ата-бабалардан да бар, кейін өзім жаңдегі дамытып, ізденіп, ары қарай жалғастырып отырмын ғой енді сол салада. Сосын балаларыңыздың да осы салаға бой ұсынғанын қаладыңыз ғой іштей. Балдардың өзінің былай қарап отырып, осы өнерге, әнге, немесе мынау ақындық өлең жазуға бейімі болған, былай жаңалдегі байқайды ғой енді әке деген ата ана деген баланың сыншысы ғой байқайды қай салаға бейім екенін содан сол қай салаға бейім болса сол салаға неғып отырдық қой былай жол бағыт бағдар беріп иә тамаша мына үлкен қызым мәселен өзіңіз жақсы танисыз журналист Махаббат Алатау телеарнасында істейді өзіңіз ұқсаған журналист болып жүргізуші. Ұзақ жыл ғой енді 20 жылға жуықтап қалған. Махаббат енді барлығы таниды. Біздің жаңағы бабалардың қасиеті сол жаңағы ұрпақтан ұрпаққа
жалғасып бара жатқан болу керек енді сол мен өзім түсінігім. Ұрпақтар сабақтастығы деген бір әдемі жалғасын осылай тапсақ қандай бір ғанибет. Yeah. Сіздердің де еңбектің жанғаны, ұрпақтың да салиқалы болғаны бір көңілге әдемі бір жылылық оятады ғой. Mm-hmm. Ағнұр қарындасыңызды мен бекерден бекер сізге қосып шақырып отырған mm-hmm. жоқпын. Өйткені бұл қыздың да шығармашылық қасиеті бар. Mm-hmm. Жазушылық қасиеті бар, ақындық қасиеті бар. Mm-hmm. Журналистика саласында да білім алған, сосын махаббаттың салтанатын білімнен де жоғары қоямын деп тұрмысқа шығып жаңағы үлкен отбасын әулетті басқарып отырған ана, әйел, жар. Қазір енді өзінің қосымша бір қасиет ашылған парапсихолог медиум дегендер түбі шығарма адамдар ғой, байқайсыз ба? Иә. Аспаннан түспейді де осылар. Түбін бүйтіп қазып-қазып қалсаң, бір журналистика саласында оқыған, сонда жұмыс жасамаған, немесе ақын жанды, немесе қолына қалам ұстаған сондай адамдар болады. Yeah. Енді Ағнұрдың өмір тарихы да маған қызық болып отыр. Қазір әлеуметтік желіні ашып қалсақ, Ағнұр Тойбазарқызы деп сіз шыға келесіз. Сіз қайдан пайда болдыңыз, соны айтыңызшы. Бұл қасиет менің 7 жасымнан бойымда бар. Uh-huh. Жаңағы ағай айтқандай, негізі ата-бабамыздың жаңағы тұқым қуалайды ғой бұл өзі. Uh-huh. Тұқым қуалап келген. Uh-huh. Жалпы өзімде шығармашылық жаңа ағай қысып, өзім баяғана Ұлан, Ақжілекен деген газет журналдар болушы еді ғой бұрын. Балалардың сүметінде, Балдырған деген. Иә. Сол кездерде жазып жүретінмін мен. Ага. Бірақ енді тұрмысқа шығып кеттік, сөйтіп үйлі болып, үйлі баранды болып кеткеннен кейін оның бәрі жабулы қазан, жабулы күйінде қалды. Ал негізі емшілік қасиет бойымда 7 жастан бері бар. Ата-бабамыздан келе жатқан бұл. Не емдейді екен деп сұрап көрейік енді. Сұрап көрек, маған да қызық болу отыр. Ағаға да қызық. Өйткен көрермендердің ішінде әлеуметтік желіде отырмайтындар да бар ғой. Орта жастағылар бар. Мен қазір әлеуметтік желідемін. Яғни Инстаграм, ТикТок парақшаларында Ағнұр емші, халық емшісі деп іздесеңіз шығамын. Негізгі тәсілім Құран аяттарымен оқу, сумен ұшықтау, тұзбен, қамшымен тазалау. Қазақтың ескі жаңағы салттық еміміз. Ең бастысы Құран аяттарымен оқу, яғни рукия дейді, шрия дейді, рукия дейді, дем салу, белгілі бір ауруларға тіл көз, дуа, қара сиқыр қайтару деген сияқты мағыналарда. Енді аға айтыңызшы, көкірек санасы ояу, мемлекеттік қызметте жұмыс жасаған азаматсыз ғой. Сіздің көзқарасыңыз қалай жалпы осы? Табиғи түрде, емшілік түрде, дәстүрлі ғой енді. Солай емделген дұрыс па, жоқ әлде мына өкіметтің заң бойынша белгілеп берген ауруханаларына барып емделген жақсы ма? Оны бір жақты қарауға болмайды. Болмайды. Өйткені мынау кеселдің өзі әртүрлі болады. Бір кеселдер болады, мынау тура кәдімгі ғылыми, мынау кәдімгі заңды медицина жағымен емдемесең болмайтын кеселдер болады. Мәселен, ота жасау, басқа да сондай кеселдер. Қатерлі ісік, басқа айтып. Ол тек медицинадан араласумен ғана емделетін нәрсе. Ал енді мынау жаңалдегі адам бойында басқа да бір тылсым күшпен пайда болатын кеселдер болады. Ол енді тылсым күштің өзі жақсы да әсер етеді, жаман жағынан да әсер етеді. Сол жаман жағынан әсер еткен кезде адам бойында бір кесел пайда болады. Оны енді мынандай жаңалдегі адам бойында қасиетпен қайтару дұрыс деп қабылдайсыз. Дұрыс деп ойлаймыз енді. Онда енді қайтарушыларға байланысты ғой. Оны бәрі медицинада да мәселен білгермедік болады дәрігер. Сәл білімі төмендеу дәрігер болады. Сол сияқты бұлар деңгей дәрежесі әртүрлі болады ғой. Кісілер де емшілердің ішінде бір өте бір қасиетті кереметі болады да, кейбіреулер жаңағыдай сәл неғып кететіндері болады жаңағыдай. Кейде бұл кісілерге де сынды көп айтады. Мынау аңқау елге арамзан болды болып жатыр, психолог та көп, емші де көп, неше түрлер көбейіп кетті деп бұл кісілер де сөгіп қояды. Дұрыс қой, енді ол көбейіп кеткенде ол айтып отырмын ғой жаңағыдай. Саны бар, сапасы жоқ. Бір жағынан дарынды, шын бойында қасиеті барлар бар. Ал бірақ екінші жағынан жаңағыдегідей бір дүние табу мақсатында, немесе бір өзін көрсету мақсатында шала шұрпы дейді ғой. Бір нәрсені естіп алып, бір нәрсені сезіп алып, мен емшімін деп кете беретіндер де болады. Содан барып анау адамдар көпшілікке жаңа не қылады да, мыналар ойтып кетті, мыналар бүйтіп кетті деген ой тудырады да. Жалпы осы жерде айта кетейін,
Сиз дұрыс айтасыз, жаңағы қазір қоғамда біздің тақырыбымыз енді мәдениет туралы ғой. Мәдениет туралы айта кетсек, қазір біздің қоғамымыздың мәдениеті өте төмендеп бара жатыр десе болады. Мен жоғарылап жатыр деп айта алмаймын. Айтсақ, мысалы, қазір ағымдар өте көп. Жаңа емшілікті, суицид, нумерология дейді, картамен ашатындар, жаңағы неше түрлі секталар, жаңағы свеча жағатындар, қорғасын құятындар, ашықтан ашық, анықтан анық жаңағы Instagram, TikTok, әлеуметтік желілердің барлығына қалай дуа жасап жатқандарын салып қою процесті. Яғни, оны бір сауаты жоқ адам алады да, осылай жасаса дұрыс болады екен дейді да, барады да жаңағына жасайды да, орны толмас өкінішке ұрынады. Себебі ол дуа жындармен жасалынады. Арнайы сиқырмен, жындармен, арнайы ол энергия, арнайы құйылат, арнайы жаңағы жалдайтын өздерінің келісілген жындары барып жұмыс істейді. Яғни, адамды есінен тандыру, адастыру, шатыстыру, есте сақтау қабілетін жою, мынандай ілімді елдің алдында жүрген халықта осындай лауазымды тұлғаларды шатыстыру, олардың жаңағы тілдік даже шешендік өнеріне аузына құм құйылсын деп ырым жасату. Мысалға, я осындайлар да болады. Менде бір осындай әлеуетті әйел адам болды, қызметкер. Сөйлейтін жаңағы тілмен жұмыс істейді да, жаңағы енді айтпай қояйық мамандығын. Сол кісіні мысалға сөйлей алмай 3 күн жатып қалған. Келтіре алмайды тілін. Солып 3 күн сұлық түсіп жатып қалған. Осыны міне Құран аяттарымен оқып, құсып, жылап, міне өз-өзіне келіп, одан кейін жаңағы өзінің қызметіне оралды. Ол жерде, яғни ырым жасалынып тұр да, суретімен, видеосымен. Енді жалпы айтқанда бізде қазір өте қауіпті болып кетті біздің мына әлеуметтік желілер. Осыған енді мүмкін кейін заң қолданылар, мүмкін бір әрекеттер болатын шығар. Өйткені суицид деген негізі ол ғылым емес, нумерология тоже ғылым емес. Бұл бізге бұл батыстан келген, яғни Қытайдан, батыстан, жан жақтан келген. Ал жалпы Құран аяттарымен оқу ол бұрынғы атам заманнан бар нәрсе, шариғатта рұқсат етілген. Егер де оның тек қана өзінің форматында, өзінің рамкасында ғана емдесеңіз. Мысалға, басқа заттар қоспайды, жаңағы қорғасын, свеча деген заттар қоспай деген сияқты. Табиғатымызға сай келмейді дейсіз ғой. Иә, біздің қазақы дәстүрге, жалпы біздің өзі қазақ момын халық қой, момын, жаңағы дінге мойынсынған. Енді еліктегіштік кейін осы 20-шы ғасырдан соңғы 20 жылдықта басталды. Енді соңғы 20 жылдық мүмкін емес. Тренингтар түрлі, мысалға жинап алып, бүкіл активі залдар, клубтар жинап алып, күнге табындыру, айға, бірдеңеге көзін жұмып, йога қосылды одан кейін, иә? Мысалға неше түрлі ағымдар қосылып жатыр. Шишаларды сындырғанда әйелдерді жүргізді. Иә. Сосын енді ол аяғына батып жатқасын жылайды ғой, ол әйел жетіскенде жылап тұрған жоқ. Сөйтсе дейді, сен ішіндегі көл жан айқайың шығып жатыр дейді. Ана аяғына қан ағып жатыр. Жан айқайың нетіп жатыр. Айқайла, жыла, шығады дейді. Шығады дейді ма? Иә. Ол байқұс ол жетіскеннен нетіп тұрған жоқ, одан аяғына батып отыр ғой. Жаңағы шығар дегеннен сіздің сөзіңізден есіме түсіп кетті. Жын шығаратындар көбейіп кетті қазір. Екінің бірі жын шығарады. Жын шығаратындар бұрын есіңізде болса бір аталарымыз болған, иә, 41 молда оқыпты, суды тері сағызыпты, иә, келеп дегенде. Бұрын есіңізде шығар, бала кезіңізде пәленше деген екі кеште жынданып кетіп, пәлен жердегі молдаға барыпты. Иә, бала кезде көзіңізбен көрген шығар, совет үкіметінің маңында өстіңіз ғой сіз енді мысалға. Сол кезде деген ол молда табылмайтын еді және. Табылмайды. Иә, басқа өңірден, басқа неге атпенен апарып, иә, мысалға. Құрметті болатын, сондай қадірлі болатын бір жын деген нәрсені айтқызбайтын біздің әжелеріміз деген. Жаңағы пәлекет деп айт, не деп айт деп, аузыңды жап деп мысалға, иә, айтқызбайтын. Ал қазір деген екінің бірі жын шығарушы, екінің бірі жаңағы одан ұрып жатыр адамдарды. Сенің жының мына жерде тұр, сенің жының мына жерде тұр, денесін ұрады да физически. Ол зақым келтіріп жатыр денсаулығына қарап тұрсаңыз. Енді осыған бір нелер болатын шығар енді болашақта. Одан кейін мен жаңа той мәдениеті туралы да айтқым келіп отыр, егер рұқсат болса. Әрине, ол да мәдениетімізге кіреді. Масқара аға, иә, тойымызды қараңызшы. Не мысалға ата-анасымен барған бала, ата-ана баласымен отыра алмаймыз. Не жаңағы ағамызбен, көкемізбен
әкемізбен барсақ, әкемізбен барсақ отыра алмайтын тойлар бар ғой. Мына асабалардың мәдениеті, құрметті асабалар, мына ортаға шығартып алып, қыз бен баланы бір-біріне теңестіріп, тақалдырып тұрып, билетіп, ойпырмай ана бидің жарысын жасатып, не деген сұмдық, ана әп-әдемі қыздар бөксесін бұлғаңдатып деген, шашын жайып деген, аяқ киімін лақтырып, енді кеше бір YouTube-тан бір той көрдім, жерге жатқызып атыр ғой қыз бен баланы. Көрдіңіз ба, полға алынатып. Бұл деген жоқ, жастары айналайын ғой, ортамыздағылар ше, үлкен ағалар ше. Бұл деген енді қарындары қампиып алып, енді анау семіздікпен қалай серкілдеп билеген кезде таң қаламын мен өзім. Неше түрлі нәрсені көрсетіп жатыр. Енді сол асабаларда мәдениетті дұрыстаса керек. Көрген көзі жазы жоқ деп көреміз, енді ашпасақ шығады, ашпасақ шығады. Асабаларға өзімнің жеке нем көзқарасым нем жоқ, бірақ жалпы той мәдениетін дұрыстау керек. Әке мен қызы отырған шығар ол жерде, атасы мен келіні отырған шығар ол жерде, атасы мен немересі отырған шығар, өйткені ол отбасылық той ғой. Ал ол жерде жаңағыдай жаса, одан қалды қарқылдап күлу, және мына келген адамдарда да мәдениет жоқ, байқасаң жамырап сөйлейді аға, иә? Не тостыңдамайды. Енді жаңа өзіңіз айтып отырсыз ғой, момын қазағым бәріне көне керек. Сол момын қазағыңыздан шығып жатқан жоқ па барлығы? Басқа адам сүйіп жатқан жоқ па? Бізде 180-нен аса ұлт пен ұлыс бар. Басқа ұлттарды көріп тұрған жоқ па соны істеп жатқан? Өзіміз сол сіз айтып отырған момын қазақтарыңыз жасап отыр. Аға не дейсіз енді қарындасыңызға? Қосыласыз ба, қосылмайсыз ба? Айтып отырған енді көбісі былай дұрыс, кезең дейміз ба, заман дейміз ба, бұл дәл қазіргі уақытта сананы тұрмыс билеген заман. Жәңілдегі тойға барғанда да тойдың ол жәңілдегі асабаның дөрекілігі мейлі ғой, ол енді сауатсыздығынан болуы мүмкін, тәжірибесіздігінен болуы мүмкін. Ал енді кейбір тойларда, мәселен, келін бала мен күйеу жігітті тойханаға лимузинмен кіргізеді мысалы. Құдағилар мен құдалар вертолетпен түсіріп жатыр. Лимузин бері қалды ғой, вертолетпен келді. Вертолетпен ба, жаңағы дронмен бе жүріп, төбелерінен ақша шашып жатыр. Енді бұл мәдениеттілікке жатпайды қай уақытта болса да. Мәдениет деген сөздің өзі, Олжас Сүлейменовтің бір сөзі бар, қазір есіме түсіп отыр ғой. Мәдениет деген бұл кішілердің арасында адам болу өнері дейді. Кішілер деген қоғам, соның ішінде адам болу өнері деген өзіңді өзің ұстай білу деген сөз. Соған міне туғаннан бастап, шыр етіп дүниеге келгеннен бастап тазалық, тәрбие, білім алып келеді. Соның бәрін бірін-бірі үйлестіріп келеді. Кейін жаңағы өзі әрекет жасап, мәселен, өзің несіне, мамандығына, қабілетіне қарай біреулер үй салып жатады, біреулер жаңағы кітап жазып жатады, біреулер киноға түсіп өзін көрсетіп жатады. Бұның бәрі сол анау жәңілдегі қоғамда сол адамның өзінің еншісін тура пайдалану, өзіне еншіленген дүниені тура пайдалану да, яғни өзінің өмірде жиған тергенін көпшіліктің алдында жария ете білу. Ол мақтану емес, ол жария еттім демейді, бірақ өмір солай. Мәселен, сіз өлең жазасыз, ол біреуге көріну үшін жазылмайды, өзіңіздің мына бойыңыздан шыққаннан кейін жазылады. Сіздің мәселен емшілігіңіз бар, ол да мәселен сіз мен емші болайын деген жоқсыз, қасиетіңіз сондай болды, міне емші болып жатырсыз. Осының бәрінің жиынтығы келеді мәдениет құрайды. Бәрімізге тамшылап мәдениет, ұлттық мәдениет, тіл мәдениеті, қарапайымдылық мәдениеті, міне бұның бәрі сайып келгенде адам бойында осының бәрі үйлесім тапса, міне біздің мәдениетіміздің жоғары деңгейге көтерілуіне әсер етеді. Қазір біздің мәдениетіміз енді мен орта деңгейде деп те айта алмаймыз, одан төмендеу. Бұның бәрі жаңағыдай сананы тұрмыс билегеннен болып отыр. Ақша бар кімде, сол ойына келген істейді. Енді аға, осыны тарқатайықшы. Біз осыдан 30 жыл бұрын, тәуелсіздік алған кезде барлығымыз ештеңе жоқ, ақша да жоқ, жейтін тамақ та кемшін, киім де кемшін. Сол кезде өзі байлық жасайтындар, шайлық жасайтындар өзі екі деңгейге бөлінді. Сол кезде біз айтатынбыз, санамызды тұрмыс билеп жатыр, руханиятымыз түсіп кетті деп. Ал енді барлығы қазір керісінше ғой, ақша да бар, тірлік жасайтын адамға. Ақша болғанда барлық адамды емес қой, байлық бір 10-20 пайыз адамда болар. Дұрыс қой аға, бірақ басқасы орташа деңгейде. 30 жыл бұрынғы деңгейімізден енді одан өсті ғой, дұрыс айтып жатсыз. Неге сонда біз әлі күнге дейін өзімізден іздемей, әлі күнге дейін қоғамнан іздеп отырмыз? Тұрмыс билеп жатыр біздің санамызды деп. Иә,
Бул жерде адамдын санасын бийлеп атыр го. Мәселен, биз үшөбүз жеке-жеке адамбыз. А булай бирге отурганда коганбыз. Я. Көрдүңүз бе муну? Сизди сана турмус бийлеп атыр, оксын турмус бийлеп атыр, сомен келет да муну коганды турмус бийлеп атыр деген осы. Турмус бийлеп атыр деген. Оңду калыпташтырып турмуз го энди. Акча бийлеп атыр да. Кай жерге барсаңыз акчасыз маселе чечилмейт. Чечилмейт. Мүмкүндүк кой, мүмкүндүк кой. Бул жерде кадимги биздин мына энди өзүбүздүн казыркы убакта бул бир керек нерсе сыякты. Сол сону анаган бере алмасаң кайта сен кинали болуп калатындай сыякты бул. Сондай неге кетип калган? Жок, энди күлчөлү бала сүймөккө жаксы деп бир күлчөлү киши турган кандай? Онун касында руханияты бай деп бүтүп турган адамга кайсы? Таңдоо биринчи анаган кетет. Энди сол күлчөсүнүн үстүнө май жагылган, экөөндө да күлчө бар. Бирок анын май бар го. Май жагылган. Сиздин айтатыныңыз осыдан 30 жыл мурун биздин жагдайыбыз жок болду, бирок азыр жагдайыбыз ток, неге маданиятыбыз төмөн? Наоборот, өсүүбүз керек го. Бул жерде Абай Кунанбаевдин жанагы сөзү, тамагы токтук, жумушу жоктук аздырар адам баласын дейт. Мынау неге ток болуп атабыз биз? Анткени азыр магазиндер толуп тур. Тойда дастархан мүмкүн эмес, сумдук. Корбамызга салып суу. Эмне деген дастархандар ысырап, эмне жасап жатыр? Карыз алат, кредит алат да жасайт. Эмне деген кийимдер азыр барат да касперет, рассрочка деп барлыгын iPhone телефондор 15 жасар колуна күрөк устамаган бир түйүр нан, бир теңге таппаган бала каспиди басып калып iPhone алат 1 миллионга. Жане мына оюндар, азарттык оюндар, мына жана оюн ойноп акча табатындар. Мага эмне мактанганым эмес, өзүмдү жарнамалаганым эмес, 1000 миллион хаттар WhatsApp'тан келет, я мисалга 100 деген. Кумар оюн эмдейсиз ба? Аракы эмдейсиз ба? Нашакырлыкка тәуелдүүлүктү эмдейсиз ба деген ата-аналар немесе жубайларынын, карындаштарынын хаттары, я? Өткөне азыр басып калса мына азарттык оюндар, игровой автомат жанагы букмекерский нидер, казинолор мисалга. Бунун баарлыгы тамагы токтуктан сол мисалга аш болуп азандан кешке чейин жанагы 15-теги бала тамак табуу керек болсо, ал айфонго карамас эди. Ал жанагы тамагын тауып 90-жылдагы жылдагыдай арба сүйрөтүп базарда грузчик болуп шана сүйрөтүп жүрүш эди. Бул жагынан эми биздин әүеле алла жана өкмөттүн бизге жасап аткан жаксылыгы го, бул жерде бизди асырап, багып, эчтеңеден муктаж кылмай отур. Баарлык мүмкүнчүлүктү берип отур. Азыр жаштардын ичинде китеп окуйтун жаштар некен саяк. Биз баягыда романдарды жатып алып окуш эдик, эсиңизде ма? Мисалга Сайын Муратбеков, Бексултан Нуржекеев, Сабит Муханов, ким керек? Жана Олжас Сүлейменов. Сизде окудуңуз, я агамсага. Маанбай Молдагалиевдин, я Кадыр Мырзалиевдин өлеңдери кандай мисалга? Жатып алып менин өзүм бир түндө жана шамдын жарыгы менен 90 жылдары свет болмаган биздин ауылда. Кадимги шам жанып турат, оган эше соляркада таппайсыз бензин. Тапкан адам табат ол кезде. Сонда шамдын жарыгына жатып алып таң атканча бир романды бүтүрүп тастайтынбыз. Энди бир эмес, энди бир жартысын болсо да, я мисалга. Сол азыр китеп окуган бала көрмөдүм мен. Сиздер билмейм энди кимде калай. Бирок анда окуп жаткан батыска, Европага чыгып жаткан илимди дарыгер болуп аткан жаштарыбыз бар арине. Мисалга, энди баары көпчүлүккө бирдей айта алмайбыз энди. Бирок негизинен окумайт. Газетти. Я. PDF форматта окуйт, болмаса жа компьютерден. Ал энди орто жаш, энди биз келип жатırбыз го, сиздер ага буынсыз, биз орто жаштарбыз. Жана мына нагыз жаштык дөрөндөгү онун алдындагы сол жаштыкка дейинги билдиршиндер, э, сиздин айтып отурганыңыз китеп окумайт деп. Энди солардын руханиятын булай ысырып койгонда типти бир физикалык күч кайратын салыштырыңызчы. Агалардын өзү али 70ге келген жок, бирок күч кубаты мен энди шамалап айтайын. Бир 50 жаш жигиттин күч кубаты. Кирпичти де көтөрө саласыз. Көтөрө саласыз го. Шарбак бир жер нетип жатса, энди бала чагаңыз бар го, бирок сиз эч ким жумсабайт, баары бир чыдамайсыз. Жок болуп калса да. А, чыдамайсыз. Чыдамайсыз. Экени өзүн көз майыңыз менен, маңдай тер табанагы менен жасаган дүйнөңүз, аны бала чаганы улатпай шолот менен жасай коесуз. Көрдүңүз ба? Эр азаматтарды солай салыштырам да мен. Казыркы 50-60-дагы агаларды карасаң, машинеңди жөндөп жатат. Корасында жөндөп жатат. Тирлик жасап жатат да, сонун баласынан өтүп кетип, немересин бир 20 жаштагы немересин карасаң, отурат ана телефон көзүндө ашкы. Телефон. Китеп окуп ашкы таккан бала сыякты. Эч кандай каукары жок да, физикалык каукары жок. Сиз энди сону шырылдап айтып отурсуз. Иә, сону айтып отурам. Эки жаштар балалардын колунда телефон го, Кудай а, түнгү экиге дейин көрөт экен. Иә, көз жанарын бар бит мультфильмде. Таңертең тургандан түндө кайтып уктаганча аралыкта колунан телефон түшпөйт. Бидет төтөрөт. Ал энди солордун жаш ата-аналарын азыр сиз окумагансыз, сиздин маданиятыңыз төмөн деп айта алмайсың го.
Айтсаң басын балей қалады. Басын балей қалады. Иә. Жылып жейді айтсаң. Иә. Сіз кімсіз маған бұ деп айтатын. Мен де жеке шаруаңызда нең бар? Неге жеке құқығымды таптадың деп. Болса да ғой. Мынау мәдениеттің негізі тәрбие ғой. Өте да, отбасынан. Тәрбие отбасынан басталады. Біздің кезімізде мәселен, мұғалімдерді сыйлау деген. Иә, иә. Біздің мынау немізге санамызға құйып қойған. Ол бір 50 метр жерде мұғалім келе жатса, biz buna bas kıyımızda alıp, yolun şehrinde turatın biz ana muharim ötüp bitkince. Ülken kısı gele jatsa, jügürüp barıp kolunu alatın biz. Halk hazır, ol jahendegi muharimde iğmen ırk kağıp. Orup jatır goy, daşı mına o. Ona jahendegi muharim atanasına aytayın dese, sen buna balan buna day, sel neleu, naşarlau tərbiyesi dese, атана мұғалімге қарсы шығады. Ой, мұғалімді жабылып кетіп, сонда шаршы береді. Мен баламды нағыз жамандайсың, сен өзің ондайсың, сен нағыз тәрбие бермейсің дейді. Тәрбиені өзі беру керек атана. Бірінші тәрбие мынау үйден басталады, атаның тәрбиесінен. Содан басталады. Бір енді айтып кетейін, бойына бала біткен келіншек бір дана кісіге барып, менен бойыма бала бітті, 5-6 айлық болып қалды. Мен осы баланы жақсы қылып тәрбиелеуім керек еді. Сол үшін не істеуім керек мен деп сұрапты да. Сосын жаңа ана кісі қарап отырып, бойыңызға біткеніне қанша ай болды деп. Бір 6-7 ай болып қалды ғой дегенде, сөйтсе қарағым тәрбиеге 6-7 ай кешігіп қапсың ғой депті. Сонда мынау ананың құртағында жатқан кезінде уже тәрбие ана арқылы барады екен. Мінезі мәселен айқайлағыш, ұрысқыш болып болады ғой енді адамда өмір болғасын жаңағыдай мінезіне қарай ойлаған ой несіне қарай балаға әсер етеді екен. Әсер етеді. Сол тәрбие жастайынан басталу керек қой. Балабақшаға барған кезде балабақшаға артып қоямыз. Мен балам сен нағып тәрбиелемейсің. Мектепке барған кезде мектептегі мұғалімдерге артып қоямыз. Өздерін ұрысамыз сенден. Сөйтіп жүргенде ол бала мектепті бітіргеннен кейін біз баланың тәрбиесінен айырылып қаламыз. Ол уже ары қарай бізге бой бермейді. Бой бермейді. Кейде ата-аналардың өзін де қайта тәрбиелеу керек ау деген ой келіп қалады. Осылардың өзіне бір тәрбие жұмысын жүргізу керек. Мынау Мұхтар өзі айтқан ғой, ел болам десең бесігіңді түзе деп. Мен енді ойланып отырып айтпақшымын, мәдениетті ұлтымыздың мәдениетін, болашағымыздың мәдениетін көтеруіміз келсе, тәрбиені түзу керек. Енді былай қарасаң үлкен бір апанға түсіп бара жатқан секілдіміз де. Иә. Жағы Ағнұр ханым айтпақшы. Телефонды басып қалсаң миллион келе салады, басып қалсаң айфон келе салады, басып қалсаң ана біреудің баласы айтыпты ғой, әке неге сенде ақша жоқ, сенде карта бар емес па, картаны банкоматқа тықсаң ақша шыға береді ғой деп. Былай қарасаң енді күлетін де зат емес, жылайтын зат та бұл. Болса да ғой енді үлкен апанға кіргізіп жіберді, өзіміз байқамай қалдық соны. Бірақ таңдау бар ғой енді, аға айтыңызшы, таңдау бар ғой. Әлі де кеш емес. Иә, таңдау жолы бар. Иә, екі жол болсын, үш жол болсын, соның ішінде дұрыс жолды таңдап әлі де мына ұлттық идеологияны күшейтуіміз керек. Ұлттық тәрбие мен ұлттық идеологияны күшейтуіміз керек. Ол жаңағы жүріп жатыр ғой, істелініп жатыр ғой, жоспарланған ғой дегеннің бәрі ол сөз. Нақты іспен айланысу керек. Идеологияны, ұлттық идеологияны қолға алу керек жан жақты. Міне жаңағы жоғары оқу орны болсын, жалпы орта білім орны болсын, балабақша болсын, ата-ананың өзі болсын, қоғамдық орындар болсын, осы жағын көп қолға алуымыз керек. Мәселен, былай қазір қарасаңыздар, екі бала өтіп кетіп бара жатса, мектептің жасындағы бала әңгімелесіп бара жатып, орысша бір жаман сөздерді айтады. Біріне бірі айтады да, ол сөздің мағынасын өзі білмейді. Бір нәрсені қойып қалады жаңағы. Біздің құлағымызға ерсі білеміз ғой енді. Соны мәселен, әй балам тоқта, сен мына сөзді нағып айтып жатсың, айтпа, бұл дұрыс сөз емес деп айтпаймыз біз. Естемізді айтсаңыз басыңыз бәле. Айтайын десеңіз ана соны айту керек. Негізі Құранда да айтылған. Дұрыс қой, айтайын десең оның ата-анасы, ол ана барып та ата-анасы. Сіз іздеп кетеді ғой. Е, мына бір тауып алады соны. Камераны іздейді ана, камерадан іздейді соны. Мына бір шал бәле болды, ары түсінде ұрсат беретін дұрыс дейді. Сосын ата-анасы маған келеді, сен не жұмысың бар менің балам деп.
осы жері дұрыс емес, өткені мына Құранда айтылған бір замандар болады, адамдар тоқшылыққа тойынып бүлік көтеріледі деп айтылған. Құранда айтылған, түсініңіз ба? Иә, осыған біз келе жатырмыз. Яғни мынау қой баққан жесірдің жетімнің баласы зәулім-зәулім үйлер салып бір-бірімен жарысатын заман болады деп айтылған Құранда. Бұл имам Науаи деген ғалымның 40 хадис деген кітабында анық жазылған. Яғни тәржімалап Құранды қысқаша-қысқаша түсіндірген 40 хадис. Сонда мынау айтылған, міне қараңыз. Құлдың баласы құл қой бағып жүрген. Зәулім-зәулім үй салып бір-бірімен жарысады деген. Көрдіңіз ба? Міне сол заман келіп тұр. Яғни мына зәулім-зәулім үйлер, қазіргі мына салынып атқан көп деген зәулім үйлер, ЖКХ дейміз мысалға, солардың егелері оқымаған, не қылмаған, жа біреудің байдың күйі баласы, баласы деген сияқты кісілердің міне зәулім-зәулім үй салуы деген осыған келіп жатыр. Және тоқшылық бір заман болады деген, тамаққа уже адамдардың несі болмайды. Табеті де жаңағы ықыласы да болмайды. Толып тұр, не істерін білмей атыр. Нәпсі тойған, нәпсі. Ал адамның нәпсісі тойған кезде рухани деңгейі төмендейді. Уже рух төмендейді. Яғни мына ораза бізге не үшін берілген? Ашаршылықты бір тамшы судың қадірін білген кезде, кешке шейін қарныңыз ашыған кезде уже құлшыныс өмірге пайда болады. Жанталас пайда болады. Жаңағы әрекет пайда болады. Тамақ ішкің келіп, су ішкің келіп, жаның қысылып, мысалға кешке шейін, ораза сол нәпсіңді, қан тамырлардың қысылып, мына бойдағы тәртіпке берілген және денсаулыққа да пайдалы. Бір кем дүние болу керек пе бізде? Иә, жалпы барлық адамда бір кем дүниеміз ғой. Бәрімізде бір кем дүниеміз. Төрт құбыласы түгел ешқандай адам жоқ. Ешқандай бүкіл әлем де жоқ. Бірақ жалпы нәпсіні тізгіндеп отырсаңыз, кез келген адам өзінің нәпсісін, және тілін, тіл бір жирен ат дейді. Мына 32 тілден шыққан сөзге аузыңыздан шықса, сіз ие бола алмай қаласыз дейді да, ол сөзге. Yeah. Кетті, бітті, айтылды. Сол сияқты әр адам өзінің нәпсісін тыятын уақыт келді деп ойлаймын мен. Әсіресе мына әлеуметтік желілердегі, мысалға психологтар көп деп қаптап шығып жатыр. Ол енді мейлі олардың мамандықтары жұмыс істесін, олар да қоғамды түзетуге тырысып жатыр. Бірақ неге миллиондаған сабақтар сатады? Неге миллиардтаған жаңағы ақшаға сатады оны, иә? Мысалға, бір тренингтары кіруі 50 мың, 60 мың теңге. Қарапайым ауылда отқан көп балалы ананы көріп-көріп, мен сізге қызық айтайын, міне, мен тікелей халықпен байланыстамын, көп сөйлеп кетсем айып етпеңіздер. Бірақ мына Инстаграмда қазір басқа сіздің әріптестеріңіз, психолог, парапсихолог әріптестеріңіз ренжиді ғой. Вот ренжісе, иә, біздің әріптесіміз бұл кісі сондай табыс тауып отыр. Ренжитін жері де бар шығар. Олардың мейлі көзінің майын тамызып оқыған білімі бар. 10 жыл мысалға магистратурада оқыған шығар, университетте оқыған шығар. Ол айтуы мүмкін, неге мен білімімді тегін сатуым керек? Бағалану керек дейді. Иә, неге бағалану керек? Деп айтады шығар. Олар мейлі тапсын, ақшасын тапсын, әркімнің ризық Алладан, еңбек етсін, қолынан келді тапты, бірақ бір жеңілдіктермен істесін бекен, әлде мынандай бір көп балалы аналарға жеңілдік жасасам екен, или бір курстар бір жеңіл берсе екен ба, вот сондай қылса екен деп деген ойым, менің жеке пікірім, иә. Мысалға көптеген аналар, көп балалы аналар үйде декретте отырған жас қыз келіншектер 30-35 жас аралығындағы ұрынып жатыр. Кредит алады да бір курсты бітіріп алады, кредит алады да ана курсты бітіріп алады, онлайн курс, бірдеме ханым, потому что ол бірдеңе деген атақты ханым. Ол атақты болса өзінің қалтасын томпайтып жатыр. Мен тікелей эфирге айта аламын. Тренингке қатысып жүрген, соны тыңдап жүрген қыз келіншектердің байып кеткені бар ма екен? Жоқ, сол ғой сол. Қарызға кіріп кеше бір келіншек байымаса да ақылына ақыл қосып кеткен. Ақылына ақыл қосса бар ма екен? Кәсіп ашып. Ақырында кредитке отырады. Иә. Жанжал шығады семьяда сосын. Күйеуінен тығылып курстар сатып ала берген, ала берген 1 миллион, 2 миллионға қарызға кіріп кеткен келіншектер бар. Ол шын нәрсе. Дәйрекке, WhatsApp-қа жылайды, жазады. Мен айтамын, енді сен отырмадың ба тыншыңа? Ал енді сен білім алғың келсе, неге кітап оқымайсың? Құдай-ау, ауылда кітапхана бар ғой. Иә. Соған кірші. Тургенев, Крылов, кім бар? Абай. Ол кітап, оның несі жоқ, сезоны жоқ оның. Мысалға жаңағы баяғы 90 жылғы кітап деген сияқты. Тургенев, Лермонтовты сырып қойшы. Иә. Ол бас ауырып кетеді оның. Иә, иә. Солардың қысқа-қысқа даналық сөздері, қанатты сөздері, анау бәрібір де сол интернет үшін ақша төлеп отырсың. Тарихке кіріп алғансың. Сен қаласаң да қаламасаң да оны көресің. Қысқа-қысқа ғана қанатты сөздерін тыңдасаң да мен бір нәрсе келеді ғой, бір нәрсе қонады ғой. Том-том кітапты оқымайды олар. Иә, енді айтатыны жоқ, қоғамымызға тек бір Алла жар болсын.
Егер де қараңызшы, парапсихолог, міне көкірек санасы ояу, сіз Алла жар болсын, я ел өзің ақылына келсін деп сіз отырсыз. Аға енді өзің балашаған бәрі жетілді, нетті, өзің кітабын жазып, салихалы өмір сүріп отырмын. Ой, не деймін енді мына қарғалар, мамам болыңдар деп батамды беремін деп сіз отырсаңыз. Мен байқұс қоғам қайраткері жазушына сөйлеп, айғырып, әбден балтаяқ дегенім қара таяқ болып, мұстаяқ болып өзіме тиіп отыр. Сонда кім дүзейді? Қалай дүзеледі? Кім дүзейді? Қоғам болып кірсе керек қой. Енді тамшы-тамшы ғой енді. Тамшылап, әрқайсымыз үлесімізді қосып жатырмыз ғой. Жаңа аға айтты ғой, мен жаңа айтсам, бір бала кетіп барғанда, ей бала, боқтама деп айтсам, оның ата-анасы маған келіп, ей, сен үйіңде отырған дұрыстап отыр, менің балама тиіспе деді. Ол негізі Құранда рұқсат етілген ағай. Айту рұқсат етілген. Жоқ, жалпы айтылған рұқсат етілген. Біреу дейді, күнә жасап жатса дейді, ашықтан ашық жерде дейді, сен ескертуге тиістісің. Қайта ескертпесең, күнәлі болып қаласың. Сен уже бүлікке жол ашасың, яғни фитна, бүлікке жол ашасың. Мысалы, ана қыз бен бала қазір баяғана лавочкада дейміз ғой, орындықта отырып сүйісу, ол жолда қалды ғой. Қазір одан зор болып жатыр ғой. Соны осы көрген адам, сіз айтасыз, әй, кет былай. Мен айтамын, әй, былай тұрыңдар. Не деген ғой? Жоқ, біздікі бар ғой. Өстіп тәрбиеленеді. Біздің балтаяқтарымыз мұстаяқ болып жатыр. Ал енді ағатайларымыз бұл кісілер аға жасында үлкен жаста ғой. Сондықтан да сіздер айтуға міндеттісіздер. Міндеттіміз біз айту. Сіздердің қарыздарыңыз ол. Сіздер енді көке болған жастасыздар. Сіздер айтыңыз, сіздер біздерге де айтуыңыз керек орта жастан. Әй, қалқам, мына жерің опақ-сопақ болып қалды. Осы жерін түзей жібер десеңіз, біз де сіздердің беттеріңізге келуіміз керек. Совет үкіметінің кезінде біз жастау кезімізде, студент кезімізде ДНД деген болатын. Народная дружина дейді. Мына жерге қызыл байлап алып жүретін менің үлкен ағаларым болды. Кинотеатрлардың алдында, остановкаларда, қоғамдық көп адам жиналатын жерлерде күнде сондай кезекшілікке шығатын. Сонда олардың жұмысы сәл жаңағыдай ана жерде сәл артықтау әңгіме қып жаңа айқыш бар жатса, немесе тәртіпті бұзып жатса барып сөйлесіп, сен мынауың дұрыс емес, ұят болады деп. Ол 7-8 жігіт болып бірге жүреді. Иә, иә. Жеке жүрмейді. Өзіміз де істегенбіз басына студенттер. Тамаша. 4-5 болып ең кем дегенде. Барып, ана жерде екеуі темекі шегіп тұрса мысалға. Иә. Барып, мынау театрдың алдында тұрсың ғой айналайын. Бар анау. Ол мәдениеттің маңайы. Темекі шегетін жерге барып шексін деп. Аналар сосын ана 3-4 адамды көргеннен кейін ана жаңағы темекі шегетін орынға кетеді. Бопты мақыл деп. Ал жеке барып анаған айтсаң, ол төбелесіп шығады. Не жұмысың бар менде деп. Ол сияқты осындай бір жаңағыдай ұйым ба, қоғам ба, неғысап. Тәрбие жұмыстары, қоғамдық тәрбие жұмыстары. Қоғамдық тәрбие жұмысымен айланысатын бір сондай не болса. Бізде бар енді. Жастар айланысатын. Бірақ оның бәрінің бірімен бірі үйлесіп жұмыс істемейді. Иә, иә, иә. Біреу ары анаяқта істеп жатыр, жастармен. Сол кезде спорт мынаяқта істеп жатыр дегендей. Сол кезде есіңізде ме, еще анау сахман деген алып кетуші еді ғой жастарда. Анау картошка егуге, қойларды қырқуға, еңбекке баулу болған. А қазір бізде еңбекке баулу жоқ қой. Көне заманның тарихы сияқты болып қалды ғой, кешегі біздің өмірімізде деді. Енді осы жерде бар ғой жаңағы. Мына бұрынғы өзі мына көшенің тыныштығын, мәдениетін сақтап жүретін сондай кеңес кезінде бір үйім болды ғой. Мен мынау есіме түсіп күліп отырмын да. Есіктің алдында отыратын қалада да далада да бұрын отыратын еді ғой апаларымыз, сосын шалдар. Ауылдық жерде ауыл совет болады. Иә, ақсақалдар алқасы. Иә. Сол жерде шалдар отыратын ауылды. Өзім бала кезде есімде де көнегөз ауылдың шалдар. Сөйтіп шу шалдар не жұмысы жоқ па, намазы жоқ па, не істеп отырған шалдар десек, олар біздің сол қоғамдық тәртібімізді бақылап отырған шалдар екен. Сосын ауылда бір өзі бір тентектер болатын еді ғой. Иә. Сол тентектердің үкімін сол шалдар шығаратын. Анадан жәбір көреді ғой енді, анау жәбір көреді, мына 2-3 адам жәбір көрген, ана шалдарға келеді. Билер ғой ана ауылдың. Байлап тастаң да дейді, байлап тастайды. Ауылдан шығарып тастаң да дейді, шығарып тастайды. Сондай қандай тамаша. Сосын мына есіктің алдында отыратын бір 3 апаның өзі бәрін бақылап отырады екен ғой. Жаңа көп қабатты үйдің сәкісінде отыратын апалар бар ғой. Иә. Солар бәрін бақылап, кімнің үйіне кім кірді, кім үйінен кім шықты, кім қай жерде темекі тартып тұрды, кім баласын кім итеріп жіберді, бәрін көріп отырады екен. Былай қарасаң, біз бұрын соны неге отырады, қандай шаруасы бар деп ойлайтын едік та жастау кезімізде. Қазір енді өзіміз орта жасқа келгенде оны мойындап
түсіндік. Енді... Олар болу керек екен біздің қоғамда. Отыру керек екен. Өте дұрыс айтасыз. Тағы бір сөз айтып берейін қысқа. Жаңа мәдениет туралы болғаннан кейін айтып отыр. Мен енді бір бағдарламамен әрине көпшілікті 20 миллион халықты бір сағаттық передачамен, бағдарламамен тәртіптей алмаймыз. Бірақ біреу оқыр, біреудің құлағында қалар, біреудің көзі көрер, біреу әйтеуір бір көкірегінде қалар деп, мен мынаны айтып кетейін, жаңа той мәдениетін тағы айтқым келіп отыр. Айта ғой. Осы жерде өте мынандай болып жатыр, мен YouTube-тан көремін, мысалы Instagram, TikTok-тардан мына келін жас қыздарды алып қашып немесе ұзатып әкеліп жатады ғой. Келе жатқан қыз шашын жайып машинадан түсіп атады да. Оны орамал тағып атады, шашын кесіп тастаған, орамалы жоқ, орта жастағы енесі ма, қайнапасы ма, орамалы жоқ, барып ол ақ орамал тағып атыр жа, шашын жайған қызға. Ондай қазақта ешқашан болмаған. Қараңыздар, ол екі некенің қиылуы, екі адамның неке қиылуы, үйлену, ол үлкен өмір бастау деген сөз. Жаңа өмірдің дүниеге келуі, жаңа өмір ол, мемлекет басталып атыр. Ол шашын жайып келмейді қазақта қыз. Жоқ, ол өзі келмеген ғой, алып қашып келген ғой сосын. Жоқ, енді көшеде шашын жайып емін еркін жүрген ғой. Қой енді өзі келмейді жеркесі. Жоқ, өзі келгендері де. Мына YouTube-тан қарап қалсаңыз, шашын жайып түсіп жатыр. Ана бір келіншек жүгіріп келіп, шашы жоқ, қысқа, басында орамалы жоқ, өзі орамалсыз, орамал салып жатыр, бұтында шалбар, шашын кесіп тастаған орта жастағы әйел, 50-60-тардағы әйелдер. Енді мен мына жерде кешірім өтінем, әрине көпшілік, әрине ертең мені комментариімен жаңағы жаудыртып тастайтын шығар, бірақ біз халық емшісі болғандықтан мәдениеттің өкілдері сол жақта отыр. Иә, негізі кереметтердің барлығы телефонның ар жағында. Бірақ мен айтайын, өтініш, мына келін сүріп жатқан апалар, бастарыңызға бір жапырақ орамал тартып, келіннің басына ақ тартыңыздар. Келе жатқан қыздар шаштарыңызды жинап, ұзын кішкене бір инабатты болып. Одан қалды мынау жас жігіттеріміз love story деген нәрсе болған аға қазір. Біздің заманымызда ол жоқ еді. Біздің студенттік кезімізде мынау сөз айту ондай деген болмайтын. Арман деген кинотеатр болатын Алматыда, Ленинаның бойында. Мына Қазақстан гостиница болатын, иә, мысалы, и ана не болатын, Шұғыла деген кинотеатрына, Сейфуллина жақта. Сондайға ғана билет табылса табылады 90-шы жылдары. Табылмаса табылмайды, ол кезде есіңізде ме? Кинода жоқ тіптен баратын ол кезде. Сонда жаңа бітіп, қолымыздан ұстағанның өзінде алақанымыз терлеп кететін мысалға. Бозбаламен бойжеткен кезімізде, студент кезімізде. Ал енді қазір мына love story деген қалай анаға махаббатын көрсе, енді ол бала еңкейеді ғой, дізерлеп тұрып. Ой, Аллай, ана қыз шашын жайып тұрады кекірейіп. Ешқашан қазақтың баласы айналайындар, әйел адамның алдында еңкеймеген. Алланың алдында ғана сәждеге еңкейіңіздер. Тізесін бүгін. Тізесін бүгініз Алланың алдында ғана. Анаңыздың, әкеңіздің алдында бүгіліңіз. Пожалуйста, мархабат. Бірақ қыз баланың алдында еңкеймеңіздер. Жалпы маңдайынан сүйіңіз. Еңкеймек түгілі қазір екі тізерліп отырып алып. Сол екі тізерліп жаңағы гүлім беретін айтып отырмын ғой. Love story деген. Енді үйіңе кірмей тұрып, сенің әулетіңнің тағдырына араласпай тұрып, екі тізесімен тізерлеп қойған еркек қашан, қай кезде ол әйелді игеріп басқарады деген сұрақ бар да менде. Басқармайды. Басқармайды. Сен оны патшайымдай қып, еңкейіп, сұлтаныңдай алып кірдің. Болды ол, сұлтан өмірі басталады. Иә, одан кейін мына ұзатып бара жатқанда, мына біздің этнограф ғалым аты жөнін ұмытып отырмын. Осы бір этнограф ғалым ер адам бар. Мен ұмытып отырмын осы YouTube-қа шығады постоянно. Сол кісі айтқан, қазақта ешқашан қызын кешкісін ұзатып алып кетпеген. Алды қараңғы өткені. Алды қараңғы, түсіндіңіз ба? Бізде алды жарық болсын. Таңертең күн арайлап шыққанда жаңа күн басталды. Жаңа күн басталды, жаңа өмір басталды, жаңа тіршілік басталды ол. Ол ана, ол өмірге бала келеді, бүршік жарып жатыр. Ол алды қараңғы, шашын жалбыратып алып баратыр. Одан қалды мынау қызды көтеріп құшақтап тойханадан алып шығатын балалар, жігіттер, оны да қойыңыздар. Себебі қазақ ешқашан өйтіп қызды көтертпеген, естеріңізде ма ағай? Ұзатылып бара жатқан қызды айтып отырмын мен. Бүйтіп алып көтереді,
Сосын ханды гана көтөргөн го ак кийим. Кашып баратады. Онун несин кашып баратсың сен? Ол и так да сыңсып айтып узатылып баратыр. Кашыбдын кажети жок аны. Руксат берип өзү батасын берип жиберип атыр. Онун кажети жок. Энди ону сен алсаң, маңдайынан сүйүп, искелеп, колунан жетектеп, колунан жетектеп ага ненин символун билдирет? Экөөбүз кол устасып бирге өмүр сүрөйүк. Кол устасып бир жастыкта картаяйык. Кол устасып кыйынчылык жана жакшылыкты бирге көрөйүк. Бирге өлгенше колумуз бирге болсун деген нерсе кой бол. Ал энди көтөрүп кетип бара жаткан жигиттер кулактарыңыз алтын сырка өмүр бакый көтөрүп мойнуңузга асып аласыз бир күнү. Балаларыңыз кошулуп атасыз. Өмүр бакый мойнуңузга асылган күйү асылды. Иә, таа элди ийгирем деп ойламай ак коюңуз. Тагы бир мына нерсе, кай жакта чыгып жатыр? Бир облустарда чыгып жатыр. Кызды узатып баратканда мойнуна мындай кып кызыл лента байлап жатыр. Көрдүңүздөр ма? Кып кызыл лента ана узатылып бараткан кыздын мойнуна салтанатты кийинип турган ап адеми жас кыздын мойнуна мындай кызыл лента салбыратып илип ол өте өрескел нәрсе деп ойлаймын мен. Қазақта жалпы қызды өйтіп тұрып акцент салмаған қыздың. Оның бәрі сөзіңіз ауыз. Міне осындай дөрекілік. Батыстан келіп жатыр. Бұл дөрекілік. Дөрекілік. Ондай дөрекіліктің бәрінің шығу себебі біздің мынау заманымыздың кісілеріне кінә тақса болады. Үлкендерге, үлкен кісілерге. Үлкен кісілерге. Себебі біз өзімізден кейінгі балдарға ұлттық сананы толық енгізе алмадық санасына да. Ұлттық тәрбиені, міне салт дәстүрді, әдет ғұрыпты біз сол балдарымызға немесе немерелерімізге санасына дұрыстап енгізе алмағаннан жіберіп алдық. Иә, жіберіп алдық. Немесе сол кезде ана сол мәселе, сол кезде ана бала жастайынан неғылған кезде біз айтып отырсақ, міне қазақта не деген тыйымдар бар міне. Мәселен, бүйірің таянба, босағаға түйеп тұрма, көп қой енді үйге қарай жүгірме. Былай қарасаң ұсақ түйек, бірақ былай қарасаң бір ауыз сөз өмірлік, бірақ оның бәрі қазақтың салт дәстүрінің әдет ғұрпының жазылмаған заңы. Біз соны толық жеткізе алмадық. Себебі біздің өзіміз кеңес үкіметінің кезінде өстік. Өзіміз ананы толық білмегеннен кейін өзімізге ар жақта аталарымыз айтқан шығар уақытысына, бірақ біз енді жас болдық, жігіт болдық, толық тыңдамаған болуымыз мүмкін де. Сөйтіп кейінгілерге біздің жеткізуіміз, түсіндіруіміз сәл нашарлап кемшін болып қалды да. Енді келіп содан барып жаңағыдай нәрселер шығып жатыр. Анау көтеріп кету немесе міне қараңыз, жерлеп тұру. Әріптестер де қызмет істейді, күнде бірін бірін көріп жүр. Азанда келгенде ана жерде қыз бен жігіт екеуі бір жерде істейді, сүйісіп амандасады. Иә. Ол не деген сора дөрекілік? Сорақылық. Керек болса біздің жігіттер, қазақтың жігіттері қыздың қолынан ұстамаған. Ұстамаған. Өзінің қарындасы, өзінің ең жақын адамдары болса, оларды қолынан ұстап, маңдайынан сүйген. Ал қазір мәселен көшеде кетіп бара жатқанда амандасады. Енді болды, көрдіңіз бе? Сол болмайды. Жалпы дінде де болмайды. Соның бәріне тыйым салып отыру керек қой. Көрген кезде мынауың енді сәл ерсі ғой деп. Соны бір екі рет айтқаннан кейін үшінші төртінші айтқанда мүмкін істемеуі мүмкін. Бір айтып қоя салайын, мынау тыңдамайды деп екінші рет айтпай қойсақ болды. Олай амандаспай қалсақ қошемет болмай қалады ол бірімізге. Жақтырмай қалды ма, не бар екен? Жоқ жоқ, сол ол болмайды. Негізінде сол да болмайды. Өйткені ол сіз діни шектеуден асып жатасыз. Өйткені сіз біреудің жарысыз, ана кісі біреудің ері. Екеуінің тек әріптес жерде жұмыс істейді. Әріптес болғаннан кейін саламатсыз ба, немесе ассалаумағалейкум. Енді мына жерде тағы бір айта кетейін, мені асабалар жеп қоятын шығар, және мына той жасайтын ата аналар жеп қоятын шығар. Ютубтан көріп мен өзі немін әбден толып кеткен. Нағыз мәдениет. Өйткені Ақнұрдың шырылдап отырғаны мәдениет қой. Бұл мәдениеттің ортасы, қазір той болып қалды. Той ғой. Театрға бармайды, театрға бармайды, кітапханаға бармайды, бармайды, киноға бармайды. Мүлдем опера, балет деген опера білмейді. Опера, балет, театр қайда екенін білмейді. Не біледі ол? Білмейді мынау. Иә, білмейді ол. Қараңызшы, қанша филармония бар екенін білмейді. Хотя Әміре Қашаубаевты тыңдау керек. Мысалға Францияда ән салған Әмірені кім біледі? Екінің бірі білмейді. Қазір Балқияны біледі. Балқия, Балқия ән. Балқия шалқып кетті бәрі. Мысалға жоқ, ол Балқияның несі де маған ренжіп жүрмесін. Жалпы деймін, қазір не ол хит қой дейді. Ол хит қой дейді. Хит ол емес. Хит сенің Әміре Қашаубаевың. Хит сенің Нұрғиса Тілендиевің. Хит сенің Құрманғазың. Хит сенің мынау Секен Тұрысбековтің күйлері. Мысалға сол қазаққа хит болу керек.
Ал казіргі жеңіл желпі қарын тойып, араққа тойып алып, билеу, одан қалды ортаға шығып, жаңа отбасымен келген ағамыз, көкеміз араққа тойып алып, пиджагын лақтырып, жаңа тойға келген шашын жайған бір қызбен ортаға билеу, туфлиларын лақтыру, оған асаба жа зікір салып тұрады. Давай, давай деп масқара ғой бұл. Бұл ана жындардың зікір салғанымен бірдей ғой. Жындар дейді, зікір салады екен жындар. Қай жерде салады екен? Мына қоқыстарда, жаңа әжетханаларда, моншаларда олар да зікір салып билейді екен аға. Сол зікір салып атқан кезде жындардың даусын мына ілімді, білімді адамдарға немесе жа бойына қасиет берілген адамдарға естіледі екен да. Сол кезде жаңағы бұл адам отырған Алланы ұлықтап зікір салады екен. Түсіндіңіз ба? Лә иләһә илләллаһ, субханаллаһ, Аллаһу акбар, астағфируллаһ лазим дегенде жындардың мысы басылып зікірін тоқтатады екен. Сол кезде бізге айтылған міне постоянно зікір салып жүріңіздер. Тіл зікірде болсын, жүрек зікірде болсын. Яғни тазалап отыру. Дұрыс айтасыз, бірақ керісінше діннен өлердей қашып, зікір салмақ түгіл, ана жындарға қосылып алып, өзіміз сертіп, тағы бір беташар туралы айта кетейік, иә. Тойдағы беташар ағай, мына асабалар енді тағы ренжімесін маған. Жалпы сіздерге менің ешқандай нем жоқ. Қазақтың мәдениеті болғаннан кейін жаным ашып жатыр. Кім айтады? Мына кісі айтпаса, мына кісі айтпаса, мына беташарға шығарып алып, иә, неге сіздер тоқтамай ақша салдыртасыздар? Біреудің қаражаты бар, біреудің қаражаты жоқ, біреу сол тойға кредит алып келіп отыр, иә. Мысалға анау нағашысы болғаннан кейін амал жоқ келу керек, амал жоқтықтан келіп отыр. Қайта-қайта ортаға шақыртып, не ол сөздің мәні жоқ, не мағынасы жоқ, тек табағын толтырса болды, домбыран таңғырлатып, екінің бірі беташар ашатын болған. Бұрын қазақта беташар қандай болған? Анау қабат-қабат ненің астында тұрған жас келін деген, орамалдың астында терлеп тұрып, кірпігін көтеруге ол келін ұялатын болған бұрын. Келін ол жас түсіп атқан. Одан кейін ана беташар ақыны шайырлар ашқан, иә. Және олар не айтқан? Аға, қайнағаңды құрметте, мына үйдің аяғын сылдырлатпа, үйдің іштегі сөзді далаға шығарма, төркініңе бара берме. Ой, енді сұмдық бәрін айтқан. Иә, осылардың барлығының астарында үлкен мән жатыр да. Болашағымыз жатыр. Біз қанша дамып, қанша заманымыз, дәуіріміз басқаша болып жатқанмен, қазақ екенімізді, өзіміздің ұлттық негізімізден асып кетпейтінімізді, одан асып кетсек, адасып кететінімізді түсінуіміз керек. Сонымен аға, енді өзіңіз түсіндіңіз. Ағынұр қарындасыңыз да өзіңіз секілді қолына қалам ұстаған қыз, парапсихолог, жазушы қыз. Сондықтан да бұл қыздың жан айқайы да ішіндегі елдегі отырған қаншама миллиондаған адамдардың жан шырылы деп қабылдаймыз. Аға да екі дәуірдің өкілі ғой біздің ағамыз. Иә. Екі заманның, екі қоғамның, екі ғасырдың өкілі. Сондықтан сіздердің бізге айтар ақылдарыңыз да, парасат пайымдарыңыз бен көрсетер жолдарыңыз да үлкен. Үлкен бағдаршам біз үшін. Бүгін қонаққа келгендеріңіз үшін үлкен рахмет. Сонау Түркістан облысы Жетісу ауданының құрметті азаматы, қаламгер ағамыз, ақын жазушы, біздің құрмет тұтатын ағатайымыз Нұрымбет Тастанбекұлы ағамыз міне қонақта болды. Және парапсихолог, халық емшісі деген үлкен атақ абыройы бар. Медиум Ағнұр Тойбазар қызы. Осындай жақсы әңгімені тарқаттық. Біздің әңгімемізден кішкентай ғана бір түйін сөзді түйіріп, жүрегінің түбіне жеткізетін болса, біз жеткізе алсақ, онда біздің миссиямыздың орындалғаны. Біз сіздермен толық қоштаспаймыз. Келесі бағдарламамызда дін аман жолыққанша сау сәлеметте болайық. Сіздермен болған Хит ТВ телеарнасы, отбасы құпиясы бағдарламасының жүргізушісі журналист Меруерт Айтенова. Thank you.